Алматыда электр қуатымен жүретін көліктер саны артып келеді. Биыл тамыз айында қалада 6275 электромобиль тіркелген. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,3 есеге көп. Ал ел бойынша 10 мыңнан астам тоқпен жүретін темір тұлпар тіркеліпті. Бұл көлік түріне сұраныс неге көп? Олар қаншалықты қауіпсіз? Бұл туралы әріптесім Еркебұлан Серікұлы экономикалық шолу айдарында айтады. Еркебұлан, кеш жарық, автокөлік нарығында қандай жаңалық бар? Аялым кеш жарық, я дұрыс айтасыз, қазір қауіпсіздік мәселесі баршаны алаңдатып отыр. Сарапшылар бұл жайында оң пікірде. Өйткені электр қуатымен жүретін көліктер заманауи технологиялармен жабдықталған. Ал Қазақстан нарығына келер болсақ, электромобильдер уақыт өте келе жанар жағармаймен жүретін көліктерді ығыстыратын секілді. Өйткені экологиялық таза темір тұлпарлардың бұл түрінде соңғы жылдары сұраныс едәуір артқан. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, электрокар ең көп тіркелген өңірлер арасында Алматы қаласы көш бастап тұр. Екінші орында Астана, үшінші орында Алматы облысы. Демек, тұрғындар заман талабына сай жабдықталған көлікпен жүруді жөн көреді. Еркебұлан, Қазақстандағы жағдайды айттың, ал әлем бойынша қуалғандай. Алпауыт елдерде бұл көлік түрінің сатылымы артқан ба? Я дұрыс айтасыз, әлем елдерінде де электромобильдерге деген сұраныс артқан. Былтырдың өзінде ең көп сатылған көлік түрі осы тоқпен жүретін темір тұлпарлар болды. 10 миллионнан аса данасы саудаланыпты. Our World in Data сайтының дерегіне сәйкес, былтырдың қорытындысы бойынша әлемде сатылған әрбір төртінші көлік электр қуатымен жүреді. Мәселен, Норвегияда сатылған жаңа көліктердің 93% электромобильдер. Исландияда 7%, Швецияда 60%, ал Финляндияда олардың үлесі 54%. Жалпылсақ, өткен жылы әлемде 14 миллионға жуық электрокар сатылған. Автосарапшылар бұл көлік түрі экологиялық таза өнім болғандықтан, және мемлекет тарапынан жасалып жатқан жеңілдіктерге байланысты елімізде электромобильдерге сұраныс артып отыр дейді. До 2025 года. Елімізде 2025 жылға дейін электромобильдерді сатып алуға жеңілдіктер қарастырылған. Қазақстан аумағына электрокарларды алып келсеңіз, өтел алым, бастапқы тіркеуден өтудің қажеті жоқ. Қосымша құн салығында төлемейсіз, көлік салығынан да босатыласыз. Мен электромобиль сатып алған кезде тек мемлекеттік нөмір үшін ғана ақша төледім. Бұл әрине тиімді бағада көлік сатып алуға мүмкіндік береді. Биыл мәжілісмендер дөңгелекті гаджет деп аталатын бұл көлік түріне қатысты заңнамаға түзетулерді енгізді. Демек, инфрақұрылым реттеліп, қуаттағыш станциялар ашылады. Басқа да қажеттіліктер жолға қойылады. Қалада да, далада да электромобильдерді қуаттау бекеттерін салу жоспарлануда. Көлік министрлік әсіресе республикалық маңызы бар күре жолдарға баса мән беріп отыр. Ведомство өкілдерінің сөзінше, бұл станциялар инвестиция есебінен салынады. Аялым, мендегі ақпар осы, елдегі экономикалық жаңалықтар назарымызда болады. Рахмет, Еркебұлан, жағымды жаңалықтар көп болсын. Еске сала кетейін, экономикалық айдармен таныстырған әріптесім Еркебұлан Серікұлы болатын.